Еліміздің бас банкері ұлттық қордың активтерінің бір ай ішінде төмендеу себебін түсіндірді. Ол дағдарыстан шығу үшін қордан қыруар қаржы тарттық. Қазір қорда 57 миллиард теңге доллар жатыр. Ал мемлекеттік органдар қазына қаржысын тиімсіз пайдалануын қояр емес. Қаржы министрі 23 миллиард теңгеге қаржылық заң бұзушылықтар орын алғанын мәлімдеді. Мұнайдан түскен қаражаттың бәрі ұлттық қорға құйылады, одан әрі қазынаға трансфер ретінде тартылады. 2016 жылы қордағы қаржы көлемі 77 миллиард долларды құрады. Үкімет дағдарыстан шығудың басқа жолын іздеп әуре болмайды. Бірден болашақтың қаржысынан ақша тартуға дағдыланып алған. Ұлттық қордағы жиған тергеліміз 3 жылдан соң бітеді деген болжам бар. Қазір қорда 57 миллиард доллар қалды. Яғни 20 миллиард долларға азайды. Ал бұдан ел экономикасының шарықтағанын көрмей тұрмыз. Қаржы министрлігі мемлекеттік бағалы қағаздары 2023 жылдың басындағы 1 миллиард теңгеден 190 миллиард теңгеге дейін өсті. Ұлттық қордың активтері бір айдың ішінде 70 миллион ақш долларына мына себептер бойынша төмендеп, биылғы жылғы ақпанның соңында 57,6 миллиард ақш долларын құрады. Бас банкердің көңіл қоншытпайтын баяндамасынан соң қаржы министрі сөз алды. Шамобаевтың айтуынша сол баяғаған бюджет қаражатын тиімді игермеу күн тәртібіне түспей отыр. Мемлекеттік органдар мен әкімдіктер миллиардтаған соманы дұрыс пайдаланбаған. Аудиторлық тексеріс көрсеткенде мемлекеттік сатып алуларда қаржылық заң бұзушылықтар орын алды. 491 аудиторлық іс-шара өткізілді. Аудитпен 237 миллиард теңге бюджет қаражат қамтылды. Сомасы 23 миллиард теңгеге қаржылық бұзушылықтар анықталды. Тауарларды жеткізумен, қызметтерді көрсетумен және жұмыстарды орындаумен қалпына келтіру, бюджетке өтеу және есепке алу бойынша көрсету жолымен 12 миллиард теңгеге бұзушылықтар жойылды. Қазақстанда мемлекеттік сатып алулар бойынша миллиардтаған сомаға жыл сайын мыңдаған заң бұзушылық орын алады. Әр бесінші сыбайлас жемқорлық фактісі осы мемлекеттік сатып алулардың айналасында. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК 42 телеарнасы, Елордадан.